Жарайды. Дайынсың ба? Ральф, бастай берсем болады. Мен мынан бастай берейін ба? Иә. Бастай берсем болады. Осылай ма? Керемет. Оу, фильм түсірген сияқты екен. Жарайды. Мен атым Ральф және мен қоянмын. Көріп тұрғандарыңыздай. Менің оң көзім соқыр және мына құлағым естімейді. Ол қазір солқылдап тұрады. Иә, бұл жынға тиеді. Иә. Менің жынымды қырып тастап, химикаттар арқама тиген болатын. Шамалы қышиды. Бұл үлкен қиындық емес, бірақ жүгіргенде, демалғанда ауырттырады. Ах, ауырттыр екен шынмен де. Не болса да біз осыны адамдар үшін жасаймыз. Бұл дұрыс емес пе? Адамдар бізден ақылды және күштірек. Олар ғарышта да болған. Ал ғарыш кемесінде қоянды елестету мүмкін емес сияқты. Айтқым келгені, мен ғарыш қоян емеспін. Мен сынақ қоянымын. Мен әкеме сынақ жасаған, менің анама, менің қарындасыма, менің балаларыма, барлығы тәжірибе қояндары. Мен бұны мен істей аламын. Біздер эксперимент үшін жасалғанбыз, және сол бізді бақытты қылдырады. Иә. Оу, басталған сияқты. Иә, білем, қорқынышты көрінеді. Бірақ бұл менің жұмысым емес пе? Бір адамның еріне далап, немесе дезодорант тағы да басқа нәрселерді қауіпсіз екенін білу үшін бізге осыны тексереді. Эй, Ральфи! Пс! Ральфи! Но не камера, бро! А, олар бір деректі фильм секілді нәрсені түсіріп жүр. Бізді осы жерден шығаруды сұрашы. Иә, айтшы. Иә, айтшы. Иә, айтшы, айтшы, мен өлгім келмейді. Маған тәжірибе жасаған болмайды. Жарайды, Томас, мен сені естідім. Бұл жерде кес тастасаңыз да болады. Басталды. Тиіспе оған, тиіспе! Аяғына жеттік пе? Қорытындылай келе, менің айтқым келгені, олар... Кеше, Ральф. Ральф, біз мұндамыз. Бұрыла аласың ба? Оу, кешіріңдер. Бұлай дұрыс па? Осылай дұрыс, жалғастыра бер. Айтқым келгені, адамдар күн сайын жануарларға осындай эксперименттер жүргізіп отырады. Косметика, шампунь, подводка, күннен қорғайтын крем, ваннадағы барлығы. Бірақ сіздер үкімет осыны істемегенде, менде жұмыс болмай, мен далада қалатын едім. Далада емес енді, кәдімгі қарапайым ормандағы қоян сияқты. Өмір сүруші едім. Пайымдамаңдар. Менде бәрі жақсы.